Қайырлы күн, достар. Сіздермен бірге Нереал арнасында бізде жайдарманның чемпиондары Фемида құрамасы Азамат және де Есбол. Рахмет, сәлем. Ассаламу алейкум. Қалайсыңдар? Нереал, жақсыңдар ма? Рахмет, жақсы-жақсы. Бізде негізі батыс медиалігі деген еске болатынбыз, да? Батыс медиалігі. Подкастты басқан кезде өзімде ең бірінші қонақтардың бірі спецификта сіздер болған болатындар. Осы жерде келгендеріне өте қуаныштымын. Бүгін біздің талқылайтын тақырыптар мәселелеріміз деп айтайын. Ақтөбе құрамасы, футбол құрамасы және де МФЛ осы жақында өткен ордабасымен болған ойын және де бүгінгі өткен жаңа ғана бірге қарадық, бұл Қызылжарға қарсы ойын. Және де Астанаға қарсы дома ойнаған. Астанаға қарсы ойнаған. Біз оны талқылап кеттік, енді сіздердің пікірлеріңізді айтып берсеңдер. Ордабасыдан бастайық. Ордабасымен үйде отырып барады ғой матчты прямой эфирден. Өте андай мандражный болды ғой, өте қорықтым, короче. Менде андай болды, бір чуйка болды. Финал Кубок Қазақстан финал Ақтөбеде болады ғой. Орталық стадион. И сол ақтөбеліктер финал Ақтөбеде болып, Кубокты дома праздновать еткен күшті ғой деген оймен жүрдім да, кеше Ордабасымен 90 минут бойы ничья ойнап, и дополнительныйда олар бірінші салып кеткен кезде, и дальнийдан салғаннан кейін негізі любой адам духын сындырады. Иә, сол кезде өте қатты қорыққанбыз, бірақ ойын күшті болды. Өте жүйелі ойын болды. Парфенов, рахмет сізге осындай состав құрғаныңызға. Мен шығармай қалды ғой. Мен шығайын жаттым ғой негізі. Сосын менің орныма Жайрожан шығып кетті. Өзім дос бала ғой Жайрожан. Бірге ойнадық неде, Бразилияда. Сол Жайрожан ана көп комментарияда жазады ғой, Ақтөбеге келген кезде трансфер болатқан кезде техничный игрок, скоростной, типа өтіп кетеді анау мынау деді. И біз КПЛ басталғанына уже бірнеше ай болды, бірақ одан ондай навык әлі көрген жоқпыз деп хейт кетіп жатты ғой. И мынаған деді ғой, короче Асхат Ағыбергеновті өтіп кетті, тағы біреуді өтіп кетті, и Замахалтай мына үшінші болды. Екінші болып тықты. Әдемі болды. Өте керемет болды. И Байтананы да ұмытпау керек. Бүгінгі оны потом айтамыз әлде. Айта берейік, Ордабасында. Ордабас, Есбол, сен қандай әсер алдың? Мен андай футбол деген затқа бергірек те қызықтым ғой, бірақ енді мен үшін Ақтөбедің кез келген ойыны мандраж. Уайымдаймын, қатты уайымдаймын андай. Кімнің Байтананың ударлары күшті ғой негізі, әдемі дальнийдан андай күтпеген жерден тебеді ғой дальнийдан. Сол Байтананың ойынына риза боламын, Самородтың ойынына риза боламын. Бірақ енді сол ойында атмосфера қатты болды ғой негізі. Даже Шымкенттің атмосферасын мына жақта тұрып сезіндік қой, мына жақта отырып 90 минут бойы сала алмай жаңағы дополнительно салу деген уже что то еще тем более ол аяқ бірінші салды. Мен өзі бірақ енді андай сезіп отырмын, бірақ Ақтөбе екі гол салады деген сенім қатты болды менде. Қасымда балаларға да айтып отырмын, мен аяқ төбе айта білу ме деп айта бересің, бірақ енді иә сөйтіп айтатын шығарсың, айтасың. Сондай болды, қатты күшті болды, эмоция күшті салады маған. 90 минут бойы трофименстің осал жерін таба алмау. Ойын барысында жаңада біз атап өткендей айболы бекен ойын барысы, иә ойын барысы, өнер барысы деген сияқты болды. Өнер барысы деген иә, ойын кезінде Айбол Абекен шығып, Айбол Абекенмен біз Алматыда кездестік. Ол екі жыл ма, төрт жылға ма, или екі жылға не алды ғой? Иә, бан алды. Иә, бан алды, дисквалификация. Сол кезде біз Жайдарманның ең бірінші тренировкасына келген ол кісі. Біз сол кезде көріскенбіз. Сол кезде айтқаны, бұйырса келем, бәрі жақсы, анау мынау деді. Енді ол жігіт өкініп жатқан шығар, ол жігіт. Ол негізі былай жақсы бала ғой, былай негізі өзі істеймін деп істеген жоқ қой, істеймін деп істеген жоқ, бірақ енді солай болып қалды. Мышленно, бірақ енді оны жазғырудың қажеті жоқ, бірақ рахмет Айбол. Өкініштісі сол ең алғаш ойынында красный атып кеткен заман ғой, ең обидінісі сол ғой. Бізде Ақтөбенің ТКБ парақшасында Бауыржан Исламхан мен Айбол Абекен суретін салған болатын. Көрген шығарсыңдар да, слишком много допинга бар на фото. Сол жайында қалай комментарий бересіңдер? Құптайсыңдар, құптамайсыңдар ма? Жалпы ол прикол ретінде қабылдасыңдар ма? Енді сендер жайдарман прикол ретінде қабылдайсың ғой, бірақ андай сияқты біз өзіміз кәдімгі өзіміздің қазақ футболист болсын, спортсмен болсын, кез келген не болсын, бір андай бір несін қабылдап қалса адамдар соны шығара береді да, насмешіше қылып. Өтіп
өтіп күлетіндей емес сияқты, менімше. Ол өзімнің ойым ғой, былай. Бірақ енді полигон допинг зиян ғой, бірақ. Прикол істейтіндей емес сияқты. Жоқ, оның ситуациясы кішкене басқаша болды, білген жоқ қой. Білген жоқ, витаминдер қабылдау. Валиулин де сондай оқып қалды мысалға деген сияқты ғой. Руслан Валиулин деген футболист тоже сөйтіп кетіп қалды допингпен. Украинаға гол соғып, ол қалай гол соқты деген сияқты, анау сияқты болды. Енді қымыз ішінде жігіттер болды. Қымыз маркетте қуатшы, реклама. Осы жақында да испол бір кәсіп бастап отыр едің да сен? Кәсіп емес, суын салады. Мүмкін қымыз бес па деп қойды ғой. Сморожин жереді, бір шелек бес мың. Жаңағындай ғой, рекламамен айналыса, рекламамен айналыса, қазір Ақтөбе қаласында Бродобро деген компания ашылды. Бродобро, иә, ұжым ғой, ұйым. Ол сэндвич, бургерлер шығарады, ол тек дүкендерде шығарады. Бродобро деген компания, соның амбассадорымын. Негізі Азамат өзі бастаған, мені таныстырды. Онымен Азамат өзінің шаруаларымен, сосын мен маған айтты, маған тапсырды, сен осыны қолға ал. Бұл қазір, иә, мықты қалада номер 1 рекламшы қой бұл. Өзің қолға ал дейді, содан кейін мына жақтан қымыз маркет деген бар Ақтөбе қаласында, қазір қатты трендте. Сол шықты, тоже амбассадор болуға. Сол екі кәсіпті жайлап рекламировать етіп отқан жайым бар. Иә? Осы тұрғыда. Бұл қол бос кезде ручкасыз. Қандай ручка десең? Қызыл, көк, қара ручкалар болды бүйтіп басқан сондай. Орда басынан енді қазір кездегі ойын тәмамдайық. Мысалы жаңағы былтырғы чемпиондық жайында қалай дейсің? Орда басынан ба? Былтырғы чемпиондығы не болды? Ие орын болды. Достойный чемпион болды. Мен андай недостойный айта алмаймын ешкімді. Өте достойный чемпион болды. Мен риза болдым оларға. Күшті, молодцы. Қартын жақсы. Сәл пәл енді қарызға батып кеткендер болмаса ба? Қарызға кіріп кеткен. Қазір де бар дейді ғой негізі халық. Әлі бар. Донер кейі қарыз ғой даже. 5600 теңге. Караокеге барған ба? Алған алған ғой. Кім төлейді? Тренер төлейді деп. Оны төлемеген, оны анау донер кейін жазып отыр дейді, сот болып отыр. Жоқ енді қарызға біз де кірдік қой 2018-де. Біз де первый лиганы көріп шықтық. Ой-ой, первая лига, ассаламу алейкум, 13 секторын ойлайды ғой сол кезде. Білесіңдер ме сол ойланды? Қазір первая лига бар менде темада, қазір оны да қозғаймыз әлі. Первая лига. Сол кезде біздің басымызда өтті. Негізі Асхат Тағыбергеновті біздің Ақтөбе күшті қарсы алды. Мен сол матчта болдым. Сол тренді алып кетті ғой. Өте күшті қарсы алды. Енді капитан, Қазақстанның капитаны Ақтөбенің ойыншысы. Ақтөбенің сатында 13 жыл чемпион болған кезде болды. 17 номермен бе жүрді ғой деймін, қателеспесем. Ал мен қателеспеймін, ол 17 номерде жүрді. Дұрыс айтасыз. Сол кезде сол неде жүрді, ол шыққан кезде бәрі шапалақтап қарсы алды. Ол гол соққаннан кейін жаңағы болельщиктерге бармай қою керек еді. Жаңағы не істеп бүйтіп не істеп былай, содан кейін уже оған кетті, провокация көтере алмай қалды. Дәл сондай ситуация бізде Оразовпен болды ғой. Рамазан Оразовқа қарсы алдық. Гол соқты, ол как тойламады. Тойлаған жоқ. Ауырып тұрды. Мен сол ойында болдым. Сол жаңа Оразовтың гол салатын ойында болдым. Оразовты күшті қарсы алды. Доп қом, досы доп. Күшті қарсы алды. Сол кезде кәм Оразов кеткен кезде халық енді қатты шапалақ. Жеңіл деп то Оразов. Сол. Сондай бар. Абат Айымбетовтен десетті. Айымбетов, Абат Айымбетовтің 2013-дегі голы қатты. Білесің бе сол сеуаны? Чемпиондық гол ма? Ордабасыға салатын гол. Батпереклерден салатын. Ол негізі былай, негізі салмау керек гол ғой, білесің ғой. Дәлші айтып. Сен болдың ба сол кезде? Болдым. Стадионда? 2013-де стадионда болдым. Мақты, мен болмадым. Мен ол кезде екінші курс оқимын. Ол кезде футболға вообще қызықпайсың. Сол момент айтшы, енді ерекше сәт қой ол. Ол ерекше, өте ерекше сәт. Өте андай болды. Кім шығарып отыр деген заменге шығады ғой. Кімді шығарып отыр? Ол кезде Айымбетов 11 оқиды. Или универде ме оқиды вообще? Иә, жас қой. Бірінші курс оқиды. Құрдасың ғой енді, мен 95 жылы құрдасым. Жоқ, бірінші курс оқиды. Универде оқыса. Сізбен құрдас болса сондай ғой. Онда 11 оқиды ол. Мектеп оқиды вообще. Сондай сияқты 2013 жыл. Ол кезде сақал жоқ оның. Сосын қолын орамайды. Шаштаразға, просто шаштаразға кедірді ол кезде. Бармен шығып қалмыз. Шайтанға. Сосын маршрутпен келеді. Шықты. Шықты, алды, берді, салды, тепті, баблгам болды осын. Алды да деп. Дәл осылай кірді ғой міне. Осылай кірді. Өте қатты кірді. Өзі түсінбей қалды мына жақтан. Бәрі жүгіріп келе жатыр. Бадло бар сол кезде. Генрих бар біздің. Ол есмақов жоқ.
Мен барлыгын Арзу мине, а Ахмет Арзу мен ба солар. Он мықты болды. Сол ойын өте күшті болды. Сол кезде 13 секторында не жасақ болған? 2013 чемпион, 2013 секторының есімен күшті чемпион болды. Содан кейін енді біраз жыл құрдымға кетті. Одан кейін 2014-те серінімен аяқтадық. 15, 16, 17, 17, 18 айтпай қойық. 19, 20. Она была. Вот 2017, я сломался, я все понял, 2023 я иду к цели, я сондаю к патрону, как ты? Кустик пить песен тик. Был день чемпионства, я так, бугун, еще очко не шли такое, да? Был чемпионство, то или тяхнус, кому за маркете, килес мне? Бирса. Мама жерси, мама жерси. Килес воин был бізде астанамен ол воин, орда басын алдында. Келеп қызларға келеміз, сосын сіз жаңа айтып кеткен болатын, екінде болдыңдар да негізі? Испол болмады ол ойында. Испол болған жоқ. Мен болдым. Мен қасымда Аяқ Қозиев, Бексұлтан деген атыраудың жігіті, Сағызды жайдарман тобында ойнаған Бексұлтан гитарист. Қонаққа кетті негізі? Сол Ақтөбе, мен біз Алматыда жүрген кезде бір медиа лигада ойында жүрген кезде біткеннен кейін айттым, чемпион боламыз. Ақтөбе баршыш, мынау атмосфера емес, мысалы натуре атмосфера көрсетейінші саған. Ол басында Челсидің ойынын қараған бел жүрді. Мейтап Европаның ойынын ба жүш. Лучше бізден 1000 теңге билет алып көршейші оны сен. Зачем саған 700 мың құртып? Кеттік сөйтсек, билеттер өтіп кетіп, билеттер өзі Ақтөйде 700 мың болып тұркен ол перекөз. Ақтөй кірдік. Осы кезде мен Алматыда жүрім ғой. Алматыда. Алматын бүткіл футболистері, бүткіл мен деген өнерпазды жігіттер. Ақтөйдің билеттері шықты жігіттер деймін. Кірем. Билет алып үлгерем. 7 минуттан кейін кірсем, все билеті выкуплены. Мен көрсетем мына қарандар. 14 мың орын жоқ уже. 14 мың орын. Ақтөбе футболды қалай жақсы көреді. Иә. 26 мың орын сияқты деген еді уже что-то ғой. Содан кейін Бекосикіміз келдік, кірді, көрді де аузын ашты ғой енді. Бірінші рет болды. Ол бірінші рет келіп тұр. Ақтөбеде. Ол енді до этого Астананың матчтарында болған ондай атмосфера ғой. Сборныйдың ойынында болды. Иә. Енді ол кезде ұлтқа жаңашырлық ол бөлек қой енді балет ету сборныйға. Ал енді мына жақта клубқа жайында қала тұрғындары үлкен ағалар, аталар келіп отыр, әжелеріміз келіп отыр. Бәрі қолдарында Ақтөбенің шарфы. Енді открытие стадиона, ты че, еще тентектан аяқ сәулем. Бәрін көрді, ана перформанс, тем более, мен негізі оны неге көрсеткімен, енді бізде төтенше жағдай болғаннан кейін Ақтөбеде отказ берді ғой енді. Абылай, Абылқайыр ханнан бастап көрсеткім келген оған, міне, бізде осылай жүреді, сектор жүреді, нені жауат, жолды жауат, бізде осылай. Соның бәрін көрсеткімен, бірақ анан өзім көрді да аузын ашты ғой енді. 90 минут бойы өлен айтып тұрған сектор біздің. Жеттер көп рахмет, мынандай фанаттар бар ғой бізде. 90 минут бойы. Біз Ақтөбе бірінші гол жіберіп қойды. Көзіміз шеге жіберіп қойды еще. Мен дәл жанында тұр ғой осылай. Қуат. Салып кетті. Одан гол күткен жоқ ешкім. Одан негізі ешкім ештеңе күтпеді. Иә, ақта Агбоның замақ кетіп қалған ол. Иә, Агбо замақ кетіп қалды. Дүкенге бір кіріп шықты ғой. Шықса гол салып кеткен. Бірақ одан кейін красный алды. Красныйды ол заслужит. Сөйтіп ол красный алып өтіп бара тұр. Аяқым Қуат. Сөйтеді да біздің фанаттар уф деп жатыр да, и Бекос айтады, самал уважение танытсаңдаршы, сборныйдың игрогы ғой все таки. Мен айтып қояйын, сен тупойсың ба деймін, біздің Ақтөбеде ондай жоқ. Сен бір косяк істедің ба, кешірмейді ешкім сені. Ақтөбесің болды. Мен сол ойында стадионда жүздім негізі. Мен біліп тұрмын ғой, билет сатылып кетті, бәрі билет жоқ. Ол стадион болып кіріп кетті ғой. Перекуптардан сұрап жүрдім, бір 4-5 перекуптан сұрадым, бар дейді. Біреу қымбат, біреулері вообще басқаша айтады. 10 мыңға дейін кетіп қалды. Иә, 10 мыңнан да қымбаттары бар. Содан ашуланып кеттім. Ашуланып кетті, қымыз жоқ. Қымыз маркетке бастым. Прямой қосып қойды, қымыз бен айды. Күшті болды. Осы перекуп жайында бізге енді нейралға комментарий жазады. Перекуптар бір сендер, біз не істейміз енді? Перекуп қойыңдар, қойыңдар дейсің, болды не дейсің? Иә, оларға не дейсің? Сіздердің пікірлерің не істеу керек, қалай оны алдау керек. Мен бір перекупщик тоспалым болды, оңбаған бар ғой, ана көреді де, оңбағансың ғой сен бар ғой. Мамасының, апасының почтасымен алып тастайды ғой, оңбаған бар ғой, алып тастайды де, соны сатады. Мен айтамын да, сен қалай соған тамақ аласың ғой деймін, болмайды ғой ол.
күтін қышештем, в общем. Қазір енді ана бір адам, екі билеттен, төрт билеттен артық алмайды ғой. Бұрында ондай болған жоқ, кіресінде 10 билет, билет алып тұрып жүресің ғой. Қазір әйтеуір бір почтаға 4 ақ билет қалған. Сосын перекупщиктерге білмеймін бір. Насвайға заң шығаратын ағалар, перекупщиктерге бір заң шығарсаңдар жақсы болады негізі. Е, негізі дұрыс емес, өте дұрыс емес. Көп болельщиктің несіне кедергі ғой негізі. Иә. Өте, өте кедергі. 16000, 17000 теңге дейді. Мен Xiaomi ойнайтында билет мен дос балам берді, мен неде оттым. Гостевой ненің қасында оттым. Еврокуп, румынистердің қасында. Сол кезде деген мен кіріп баратқан кезде біреу 26000-ға билет алып отты. 26000-ға билет алып отты. Ойлаш, неге? Астана мен Ақтөбе Астана поезына десең. Енді көлеш, енді сол жерде мен ойымша ол одан алған ақшаның өзі дұрыс емес сияқты уже. Адал болып жаңылмайтын сияқты ол ақша. Іс болу уже уағызға жақсы. Жоқ, жоқ, жалпы деген ол уже дұрыс емес сияқты. Кім дейді? Сол себепті дұрыс емес перекупщиктерден шамалы. Перекупщиктерді тоқтатып керек, керек болмайды. Е, мен ойымша да қазір не істеймін. Мен мысалы кіре алмай қалдым, брат, сол мен. Грузияны мысалы машақ білетіндерді де дұрыс емес қой, перекупщиктер. Ол дейтін неде ғой? Ол басқа әңгіме. Басқа әңгіме. Басқа подкаст. Сетчандар. Енді өйлі өш жерін салқ қойдыншы. Я, негізі бірталай ғой, мысалы, Еурокубоктарда Ақтөбені қаншаға сүйсініп қарайтын да ойындарға. Ойбай, ойбай. Ол 26 мыңға алып жатыр дейсің ба сен? 26 мыңға біреу алып кәдімгідей. Осыны ме? Ана үйші сатып тұр, түр. Түрі бар ғой. Негізі бар ғой, шынымен андай перекупщиктердің мыңдар ғой түрлері. Түрі перекупщикке білесің ғой. Басқаша алып тұрады. Брат сияқты ғой бірең нәрсе. Қазақ айта беріп тұрады перекупщиктер. Е, олар түрі бермейді ғой сосын. Никак қой түрі бермейді. Наркотик сатып жүрген жоқ перекупщик. Андай бейіт керек пе? Қасына андай бейіт керек. Еще номер бол. Андай білдіртпей өтіп билет. Біз ана билет алып отқан адам бар ма, ана нені өстіп алып отыр ғой бүйтіп. Дәлше ше жалмауыз деген сияқты отыр сол кезде болады. Е, шынымен иә. Е, бір тамамда жүрейік бір. Айтатын болсаң бір камераға қарап айтып жүр, перекупщиктерге бір жүректеріне батырып та бір жинақ қалған болса айта аласың. Е, ол жігіттер, ол екі жақтан да, екі тараптан да алған алып қарасаңдар да дұрыс емес ол. Дін жағынан алып қарағанда да, е, мына жақтан адами тұрғыда да екі жақта да дұрыс емес жігіттер ол. Ол көптеген болельщиктің жаңағы футбол қарауына себеп футбол қарауына кедергі жасап жатсыздар шынымен. Шын мәнісіне келген кезде өте қатты кедергісіздер. Перекупщиктер перекупщиктер сатқан билетті предлагаю алмауға. Вообще алмауға. Лучше. Жоқ айт. Бірақ оны алып қояды ғой по-любому. Шын болельщик алып қояды по-любому. Ол жақындаған кезде 500-ге сатып жібереді, 1000-ға сатып жібереді. Жоқ, мен түсінемін. Өз бағасына сатып жіберсе түсінемін. Мен келе алмай қалдым. Или там білмеймін да 100 теңге қосып сатып жіберетін өзі ол. Сен типа не ол, сен қандай еңбегің бар оны сөйтіп сатып жіберетіндей. Сен мына саусағың ғой, кірдің, алдың, болды. Бабулка деген. Иә. Мына ойындардан тағы да Габи Кики біздің легионерлерін қоямыз. Жайро Жан, Ромеро, Барыч. Думбия. Думбия. Солардың ойларын ойын қалай. Струмия уже местный болып кетті ғой. Ой, мен ұмытып қалмайтын. Сәке ғой. Ұмытып қалмай тұрғанда айтайыншы. Маған Кикидің ойыны қатты ұнайды. Кикидің скорости жаңағы защитада андай кешегі ойында да ешкімді өткізбеді ғой мысалы. Жоқ ол. Жаңа біраз атасыпсың. Кім? Самуров. Не? Самуров защитник. Үш төрт қымбат осылай болып жүр. Иә, Кики. Иә, Кики өте қатты менің ойымша мықты защитник. И біразын тоқтатып тастады ғой кеше. Ордабасымен ойында да кәдімгі өте қатты командай өтіп бара жатқанның өзінде қуып жетіп алып қуып жетіп алады ғой андай ауылдағыдай қуып жетіп алып тоқтатып алды ғой аналарды бар ғой. Мен соған ойында қатты риза болдым. Опыт еш енді ол не ғой досым, лига чемпионовты көрген игрок, Реал Мадридке қарсы ойнаған игрок. Мықты, мықты. Шерифтің сапында ойнады ғой. Роналдоға қарсы ойнады ол. Көрдің ба сол ойынды? Ол ойынды көрген жоқпын. Өтірік айтпай қояйын. Мен сіздерге бір мынандай инсайт айтып жіберейін. Осы жақында неде шыққан, Сера Кардинал деген телеграм каналда ма бір жерде шыққан. Габи Кикидің ойын негізі ресейлік клубтар қарап отыр дейді. Қазір ма? Иә. Өйткені мүмкін ЦСКА сапына оны сатып алуы мүмкін дейді. Өйткені бізде контракт бар ғой. Сатып алса. Сіздер қалай ойлайсыңдар, сату керек па сондай кезде?
Қазір керек емес. Қазір керек емес. Осы сезон керек емес сияқты меніңше. Бізге кеге керек қой. Өт деп. Бірақ жақсы не оқып болады? Сауда оқып болады, перекуп болады. Сауда болады. Сауда болғанда иә болады, бірақ егер біз чемпионатқа келіп жатқан болсақ, сатпай қойған жақсы сияқты. Мен соны Азамат Мырзаға айтатын сол. Азамат Мырза, Шайхи Азамат Мырза. Кеге сатпай қойыңыз. Басқа легионерлер. Жайро Ромеро. Жайро жан өз-өзін енді көрсетіп отыр. Ромеро өз-өзін көрсетіп отыр енді. Бірден ашылып кете алмайсың ғой, любой жерге барғаннан. Сен сіңісесің сояқтың несіне. Струмя вот қалай қазір? Бессмертный қалай ойнап жүр? Бессмертныйды басында кішке хайппен келген дейсің ғой. Удалить. Из списка. Недавно удаленный, восстановить нет, удалить под продолжен, да. Алтта өз-өзін көрсетті ғой. Ол жігіт мағыз. Умаев күшті. Умаев күшті игрок тоже. Скорость күшті. И ода характер бар мен. Иә. Умаевта өте мықты характер бар. Умаев күшті жігіт. Адрес енді не болмаса мүмкін қазақстандық паспорт алып кетіп, мүмкін ұлттық құрамаға да шақырылады. Мүмкін. Ұлттық құрама сатында доп теуіп қол әбден ықтимал. Ықтимал. Керек те сияқты ойнау. Ықтимал жоғары. Ойындардан Думбия. Думбия. Мен Думбияны мен 2000 нешінші жылы осы. Басқа Думбия. Мен 2018-де Думбия ойнады, білесің бе? Защитник, опорник. Опорник ойнады, сол он сол кісінің ойыны мықты ұнады маған сол уақытта. Думбия мен андай бір сторис салған кезде бір андай жазғаны бар ол кісінің. Hello бірдеңе деп жазды күшті қылып ше. Содан кейін стористерді мен оны бақылаймын, кәдімгі оқимын ол кісінің да. Сол кеше Думбия неге поляға шығып баратқан кезде мен сол да ойлап қалдым. Оказывается, фамилиялас сондай бір адамдар екен. Фамилиялас. Фамилия тегі бірдей. Тектес. Бірақ енді ол да күшті игрок. Мына жақта Ордабасы жайында ұмытып кеткенбіз айтуға. Техас фансты білесіздер ғой енді, да? Иә. Олар байкот жариялаған. Иә. Былтырғы Ақтөбенікіндей. Оларда директорлар ауысып жатыр. Алып тастаған. Кетіп қалды ғой. Иә. Сол жайында қалай айтасыңдар? Бұл әрекет дұрыс па деп па? Иә. Байкот жариялау ма? Иә, біздікі мысалы Ақтөбенікі шықты, да, дәл солай. Біздің Ақтөбенде причинасы бар. Действующий ма деген сияқты ғой. Әрекет. Білмеймін, айта алмаймын ол жағын. Әрекетке берекет деген сияқты ғой. Олар енді Техастың фанат, енді олар да ашынып жатыр ғой. По-любому ашынып жатыр. Олар да енді олар да болеть етеді өздерінің қаласына, Шымкент болғаннан кейін жанашыйды. Енді өз олардікі дұрыс емес, байкот жарияламаңдар деп айта алмаймын. Бірақ енді басшылықтың несін көріп тұр ғой олар. Басшылықтан кетіп жатқан қателік тараптарын көріп, оған барып оны ұрса алмайды, оған барып қол жұмсай алмайды. Сол себепті сөйтіп байкот жариялайды. Иә. Тек жақсы жағына шешіліп кетсін Ордабасы. Иә. Енді ешкімге қастандық ойламайсың ғой, бірақ бір біріне егер мен шын жанкүйер болса по-любому солай болу керек сияқты. Шын жанкүйер болу. Ал сіз өзіңіз қалай ойлайсыз? Иә, осы тұрғыда өзіңізге сұрақ қояйын. Өзіне мен ойымша Мен ойымша дұрыс па? Жоқ, дұрыс қой. Мен ойымша бұл әр жанкүйер өзінің пікірін білдіру керек қой. Егер де оны әлеуметтік желілерде білдіре алмаса, жеткізе алмаса, ол мүмкін өзінің стадионда өзінің бірнәрсе алып көрсету керек. Олар бірнеше дейін репликалар қалдырып кетті ғой. Иә. Халыққа жұмыс істеуге рұқсат бер деп, мысалы басқаны қайтар деп. Сол себепті мен ойымша біздің ақтөбелік сектор бастамасын берді. 13-ші минутта шығып кетті полядан. Иә. 13-ші сектор Қайратпен қарсы ойнап отыр. Иә. Дәл солай мүмкін басқа да жанкүйерлер көріп, өздерін ары қарай әрекет жасап, сөйтіп, жанкүйерлердің пікірін біл еститін болады. Потому что енді бізде тап шығып кететіндей отношение сондай болып көрінді ғой, қатты. Енді иә. Директордың несі вообще тыңдамауы, енді біздер халықты тыңдау керек қой, енді тем более сен өзің клубыңа не керек деген, сен как проф ретінде айтпайсың ғой, мынаны ал, мынау бүйтсін, мынандай бутсы емес шықсын демейсің ғой. Сен просто требуешь футбол. Сен көргің келеді, сен қарап отырған футболынан кайф алғың келеді. Как зритель ретінде. И ультрас соны дұрыс жасады, шығып кетті. И Умаевтың по белгісіз причинамен кетіп қалуы сол кезде Ақтөбеден. Мысалға да жарқырап келе жатқан игрок батыс шығады да Умаев Ақтөбемен контракт үзді дейді. Не үшін үзді ол, мысалға ойын жүрмей жатса ол түсінесің. Ойында жүрген жақсы фанаттардың аузында жүрген игрок сезон уже соңына таман келеді да уже контракт. Соның бәрі накопилось, наверное, из-за этого фанаттар алды да. Иә, фанаттардың пікірі демекші, мысалы бізде Ақтөбеніктерден тіледі ғой енді. Иә, жаман тіледі ғой. Мысалы бізде де
Ақтөбе сапында, былай айтсам, көп ойнап жүрген біздің воспитанниктер аз ғой негізі. Самородов, Танжарықов, Айымбетов. Айымбетов ойнамайды қазір. А, бізде ойнамайды ба? Екеуі де. Сосын Танжарықов мысалы травмалық болды. Иә. Самородов та мысалы көп алдасады дейді. Не істейді дейді да, мысалы бізде наоборот қазақта сөз бар ғой, болар баланың бетін қақпай берім бол дейді. Бізде алып таста дейді, бүйтет наоборот. Бізге сондай игрок керек қазір. Сол. Бізде андай ғой, бізде футбол сол бұрынғы, бізде енді бұрынғы Қазақстанның несі стиль, футбол стилін білесің ғой. Допты алдың, ұстамайсың резко. Қазір енді доп стоп болып жатыр да. Сол керек бізге. Иә, иә, қазір керек. Самородов шоумен шоу жасайды. Шоу жасайды, алдасады. Өз-өзін көрсетіп ойлады. Маған айт оның ойнаған. Көп алдасады дейтін жеріне болса, енді бар, алдасатын жері бар, алдасып кетеді. Бірақ футболдың несі сода сияқты, кайфы сода сияқты. Бәрі алып топты тек, алып бұрында біздің сборная Қазақстан деп. Келеді, заброс жасайды, атака, фланг. Қазір уже ортамен де, барлығымен де көріп жатыр, чикитакан да көріп жатыр, бүткіл нені көріп жатыр. Қазір керек сол футбол. Самородтың ойын кімдікімен, кімнің қай футболистікінен салыстырасың? Қазір Еуропадағы. Еуропадағы ма? Самородовтың ойыны ма? Больше всего Мусиаламен салыстырамын мен өз басым. Мусиаланың кіне. А түрі Самородовтың Кимихке келеді. Кимих. Иә. Сен Самородовтың ойыны күшті ғой. Ұлттық құрамада жалғыз жап-жас шығыпты ғой, гол салған мысалы. Ұлттық құрамада мен сол ойынды көрдім. Өз көзіммен кіммен ойнайтынды. Северландия. Иә. Солтүстік Ирландия. Сол жалғы гол салды ғой. Сол кезде сол гол салуы воротаның дәл артында отқан мысалы. Жоқ, мықты әсер болды. Словениямен қарсы. Иә, бір гол салды. Яноблыққа салатын. Бірақ қазақстан екі де бір ойында. Иә, сол ойында мықты болды сол ойында. Оның маған менің ойымша оның ойыны Венисиусқа да келетін сияқты. Сондай ғой, Венисиуске де келеді шамалы. Өтуі, проходы, ашылуы, четко ашылады ғой не Самородтың. Түрін білмеймін, түрін көп қарамаймын. Мына просто бағланға да келеді ғой. Бағлан ойынына келеді. Бар ғой сондай яғни бір бала. Мен неге алып келе жатқаным, мысалы академияда да, ұлттық құрамада бізде көбінесе осы қайраттың ойыншылары көп қой. Потому что академия бар ғой. Иә, бізде академия негізі жалпы жақсы ғой, жаман емес. Мысалы QJ-да бізде былтыр екінші орын алды да. Қателеспесем, әлде үшінші орын алды ма? Мен екінші орын алдық қой. Иден, QJ-да екінші орын алдық, онда тіпті жақсы. Мысалы қайратқа бәсекелес болды да. Есе жібердік бірақ. Иә, онда айтпай қойған ба? Сол ойында болдым негізі. Туылыс болып кететін ойын. Иә. И академиядан шыққан ойыншылар бізде Ақтөбе балмұздақтар. Иә. Ақтөбе сапында аз. Қарап тұрасыңдар ма академияны? Кімді білесіңдер? Кімді атап өтер едіңдер? Мысалы Уманиязов қазір, Саят Құсайынов, қателеспесем. Былтырғы тағы да көптер болды негізі. Иә. Академия жайында қалай айтасыңдар? Мен академия қарамайды екенмін шын айтайын. Академияны сөз асу Саяттың ойындарын қарайтын едім. Сол Саяттар. Қазір білмеймін, көп игрок қазір жоқ дейді ғой, ойнап жатқан жоқ. Бесеуін тек контракт подписать етті. Қалғандары. Оның біреуі Уманиязов банкада отты, Ақтөбеде, Ақтөбе сапында. Қалғандары бірінші лигада? Енді сол бірінші первый лигада, дубльде жүр ғой да. Андырмаш болды ғой жақсы. Ол қазір СД сапында. СД да. Мен сол Андырмаштың да ойын ойнады. Жақсы болды ойыны. Енді білмеймін, бірақ опыт көру керек сияқты. Мынау ойнай беру керек сияқты воспитанниктер. Ал біздің академиядан шыққан түлектерімізді тілеп жатқан жанкүйерлерге қалай айтасыңдар сендер? Или тілеу керек па әлде? Кішкене оларға не беру үшін? Просто андай бір ағалар болады ғой, бүйтіп бүйтіп деп қоятынша сондай керек олар. Қазір олар андай футболистердің көбісі депрессияға тиісіп жүреді ғой, тем более жас бала болғасын. Өте қатты түседі, өте қатты түсіп кетеді любой адам. Құтты етек шалыс бассаң, мынау болды, қаз ауыстырып та бірдеңе бірдеңе. Бірақ енді действительно ауыстырып дейтіндей игроктер болады. Көресің де, онымен енді тренерлер бар, бапкерлер бар, физионерлер бар, олар көріп жатыр, бәрін біліп жатыр. Может, олардың бір ойлағаны бар шығар деп ойлаймыз. Кеше дағын. Мен қарамаймын. Дайындалып жатқан сияқты. Жоқ, андай жаңағы андай тема ғой.
жаңағы айтады ғой не жаңағы болельщиктер жаңағы судьяға айқайлап боқтап кейбір тренерлерге боқтап сол зат керек емес сияқты. Меніңше ол жерде де біз по-любому полядағын сезіне алмаймыз ғой, біз поляда емеспіз. Полядағын сезіне алмағандықтан олардың да по-любому ойлап қойғандар бар ғой. Ол ойын алдында тактика құрылады ғой, по-любому сол тактикамен жұмыс істейтін шығар мүмкін. Мүмкін сол тактика іске асып кетуі мүмкін. Кейбірде іске аспай қалады ғой, бірақ енді сол уақытта наоборот поддержка беру керек сияқты деп ойлаймын өз басым. Біздің игроктар ал басқа командаға айтып отқан жоқ. Басқа команда ысқырып оо деп істеу керек. Иә, тек чисто біздің игроктарға түсіндіру керек ол біздің Ақтөбенің несінде. Бірақ біздің өзімізге не істеу керек. Біз енді өзімде мен мысалы поляда болсам, басқа жаңағы командалардан ашып қойсам, мен оо деп істей беремін. Ал егер өзіміздің командаға наоборот сондай жерде поддержка беру керек. Академия жайында жақсы. Мына жақта жақында хабар шыққан. Енді білесіңдер, Турлов бізде футболға назар аударуда кәдімгідей да. Қайрат Боранбаев өзінің академиясы бар. Енді Михаил Ламтадзе Англиядан 3-ші дивизиондағы клуб сатып алған. Сосын Қазақстанға миллиардтаған ақша құюда академия салуға. Қай қаладан ашады деп ойлайсыңдар? Ақтөбеден ашса біз қандай әрекет жасау керек? Біз Ақтөбеден ашатындай қалып. Сол сұрақ. Оған ешқандай әрекеттің қажеті жоқ қой. Бізде просто меню бар ғой. Менюді бересің сол кісіге. Болды ғой, менюді көрді. Ол меню деген пример түсініп тұрсың ғой, ол көреді уже. Қайратта бар академия, біздің Ақтөбеге қатты керек ол. Оған бізден ешқандай әрекеттің қажеті жоқ, просто бердің сол күні толады ғой ол академия. Сол күні резко толады. Қарапайым супербол деген болды ғой, бар ғой қазір. Соның өзіне, сол мысалы Ақтөбеге келгеннің өзінде рекорд қойды ғой. Ақтөбе рекорд қойып отыр адамды. Тіркелу жағынан ше, мықты рекордтардың бірін қойды ғой. Сол сияқты ол егер академия ашатын болса мықты топ бітетін сияқты меніңше. Бізге академия дайын отқандар көп қой еще. Академия керек. Керек, мықты керек. Иә, бір Мәкеңе бір хабар айтпаймыз ба? Бізде наш кішкене ұмытып кетпе деген сияқты. Кімге? Михаил Ламтадзеға. Иә, айтамыз, ол түсіне ме бізді? Мүмкін бір өлет нарезка жасап бір салып жіберіп па, бір пабликтерге. Построить академию в нашем городе, в Ақтөбе. У нас все будет нормально. Там будет кумыс, бутсы будет, доп. Егер мен қазір қазақша айтам, соны орысша аударып беретін біреу болса, мәке, бізде салғаныңыз өте дұрыс болады. Өйткені бізден мықты восьмитниктер шығатынына біз уверенді ғой. Сеніміз. Да? Сенбі ғой? Кәм мықты. Ертең баласының атын Михаил Ламтадзе деп қояды. Мен сөйтейін деп отырмын. Иә, бізде Ақтөбе сапында Қызылжардың ойыны жайлы бүгінгі ойынды айтып. Бүгінгі ойын Қызылжар. Қысқаша айтып кетсе. Иә, бүгінгі ойында Қызылжар меніңше қарағанда бар доп иелік Ақтөбеде болды ғой. Қызылжарда задача гол жібермеу, барынша нече сақтау болған сияқты. Өйткені автобусқа жатты олар. Контратака күтті, контратакаға шықты олар даже. Ну, сәтсіз болды. Бізде защита қасым нормально, уже стена қойылған жақсы. Бір-бірін түсінеді, игроктар уже ашылып отыр, Аллаға шүкір. И погода шамалы бүгін ойында, мен байқадым эфирден. Жел не болды, шамалы меша жетті, бірақ сонда да әйтеуір Ақтөбе 2-0 жол шықты. Мен айтып кетейін деген бұл жайында емес, мен айтып кетейін деген КПЛ ұжымы біздің Қазақстан футбол федерациясында біздің чемпионатты түсіретін операторлар. Құрметті оператор. Оператор компьютермен жұмыс. Өтініш, қазір новый нелер бар технология. Супакта сатады. Качественный, содан алсақ. Өткен. N73 пен қарады қолмана бар. Nokia N73. Бүйтіп тұрады да. Құттай жылысын өзі анжері, мана периоды жоқ. Мін жетті атта, құттай жылысын өзі мін жетті атты деп. Та құттай жылысын мін жетті атты. Мен мін жеге келген келеді о. Тез өтіп кетеді, елі біздің Ақтөбе игроктар скоростын ойма қатты шандай. Бүйтіп жүгіріп андай бір неге ұстай алмайтынды білмеймін. Иншотқа салып замедленно қойып алды. Соны мен қатты бар ғой не істейтінім. Мысалы качествоға жұмыс не істесе бар ғой, вообще күшті болатын сияқты. Тыңдаңыздар шынымен. Ана АПЛ-ды қарайсың ғой, АПЛ даже қазір Россиядағы РФЛ Ла Лигада
болельщиктердин даусу естилип турат. Комментатор бизде болельщиктердин даусун басып дейт. Көрүңүз, тек комментатордун даусу чыгып отурат да. Болельщиктердин даусун бизде болельщиктердин даусун басып тастаганда басып тастамайт, болельщиктер болмайт го башка матчтарда. Актоюн матчында ашык боюңдар. Эстисин биздин атмосфераны, сезилсин. Телевизордун артындагы көрүмөнгө телефондон карап, кээ бир жерлерде биз калада болмай калган кезде карап атасың го матчты. Сол кезде тек комментатор сүйлөп атат, бир стадиондо адамдар бир топ тынаш футбол карап аткан сыякты бир. Иә. Астарлык катып аткан көрүмөндөр сыякты. Иә. Менин оюм энди Кызылжар менен бүгүн оюн күчтүү болду. Эки игрогубуз да күчтүү салды го. Адем салды. Жаңагы Азаматтын айтып атканы жаңагы комментатордун даусун, жаңагы биздин болельщиктердин даусун ашты деген себеп менин оюмча ашып койгон дурус. Онун бир себеби өткөнү жаңагы биздин атмосфераны сезинген мүмкүн башка облустардагы болельщиктер сол атмосфераны сезинди, мүмкүн ол жакта да жаңагы болельщиктердин неси ашылат чыгар деген антасы. Иә, фан сектор ашылып калуу мүмкүн го. Негизи бар бир калада фан секторлор. Неге биз сол атмосфераны бере алмайбыз деген негизи вопрос. Мысалы Иртыштын өзү баягыдан бери келе аткан тарыхы терең Элимай Семей Атыроодун фанаттары баягыдан келе жатыр. Просто андай го. Менин оюмча шамал энди коррупция любой жерде бар. Сону көргөн көрөрмен, сону көргөн житель города уже келишем. А биздин Актоөйдө кайт жок. Келе берет. Үмүтүлүп кетет дейсиң го да? Иә. Биз көп калган адамдар сөйтөт. Бизде энди Актоөйдө энди вторникке койгон кезде матчтар болду го, даже понедельникке койгон матчтар, средага коюлган матчтар. Первый лигада болду да, бирок. Болду, бирок келет сонда да. Сен бардың ба сол кезде? Актоөй сол да, сол моментте атап өтөк, жана сен айткандай, Актоөй биринчи лигага түшүп кетти. Иә. Сен балдың болдың ба? Болдым. Мен до конца болдым. Кандай атмосфера болду? Атмосфера сол первый лигада, биз первый лигада ойноп отурук. Бирок биздин немиз Премьер лигадан катты болду. Иә. Сол кезде. Ойын ба? Атмосфера. Ойын да жакшы. Энди бизде Актоөй уже ол кезде оянды го уже. Мына что-то нет. Любой неге спад керек, Актоөй оны да көрдү. Главный айтор. Көрмөй жүрсе, он может сезе алмайтын еді клуб. Клуб кулады, түшүндү. И аягына турду кайтадан. Казыр энди содан тек шалыс баспай. Биринчи орун. Быйыл чемпиондук. Быйыл тревел жасаса экен. Амин. Чемпионстон алса и эртең Элимайда отуп финалда тобулдатсак экен. Иә? Кубокта. Исполсен? Айтасың ба? Отсун. Иә. Отса, отсун жакшы болсун мен. Амин деп осы мен Актоөйнүн темасын бүтүрүп, жаңа сен трансляция айткан кезде, иә, Актоөйн жок мен бир такырып айтып берейин, сосын большойду айтып отурук го. Иә. Биздин Актоөйдөсүн МФК-га да назар болсо. МФК-нын оюндарына барсак, МФК Актоөйн сапында жүргөн оюнчулар биз үчүн кеше маңыздуу оюн болду, утулуп калды. Кеше эмгеги ойнодук. Кубокко утулуп калдык. Эсе жибердик 3-2 менен. Атырауга 2-2 болуп келатыр, 3-2 болуп калдык. Оюнчулар жетишпейт бизде, биздин игроктор. Нурбек Карагулов деген агабыз травма болуп калды. Это деген игрок контракт үзүп кетип калды. Сол кезде Асхат Күлбаев чыгаруу керек эди. Асхат Күлбаевдин оюнда жакшы жүрүп атты, бирок он мен ол кисини чыгармады. Білмеймін мен ойын. Ойлағандар бар ғой енді. Тарчеланың өзінің бір тактикасы шығар. Білет шығар. Осы легионерлер Месниларға қарағанда қала үшін күшті ойнайды деп ойлаған шығар. Біздің Месниларға керек екенін көресің бірақ. Енді біздің легендамыз Иманалин кіші көрсетті, өзінің өрегенін көрсетті. Жігіттер өте мен күшті, мен риза. Мен МФК Ақтөбе бүткіл матчына бардым тоже. Вообще қалдырған жоқпын. И фанаттарға да келемін. Фанаттарды да көрем ойға келеді. Бізде қоныс үлкен ғой негізі. Кеше Атырауға қарсы біраз келді көрермендер қолдап. Мен толтыра алмадық, бірақ енді әдемі болды. Қарағол шыққанда может отатын едік. Бір адам жазылып кетті тездетіп. Травмалы ғой аяғына. Жазылып кетті. Керексің ғой, братан. Өте мықты керексің. Келесі сезонға енді үміт көп. Иә, иә, өте мықты. Легионерлер жайында онда, футзал жайында. Мен өзім негізі шындығына керек. Жигалка. Көп қарамайды екенмін. Жигалка деген Беларусьтің сапында капитаны. Соны қайта айтып жатыр. Сосын кеше жауын шығарды. 11-ші нөмірде жауы деген бір. Ол игрок енді ойыны жүрмейді. Отборға 0. Отбор жасамайды. Сосын допқа жүгірмейді. Сол Асхат жасап тұрды бірақ соны. Асхат біз көріп тұрған Асхат еще болельщиктердің ықыласын алды ғой кеше. Ол проходы бар өзін жасап. Сол кезде Асхатқа давай давай деп жатты, бірақ енді кап не шығармай қалды оны.
тренер. Біздің тренер Торчелло Мырза. Торчелло. Сөйтті, Карапия деген игрок бар, бізде жақсы, сол мен өте күлемін ол кісіге. Полияда шоу жасайды, өзімен өзі қырлады, айтет, бетет, жүрет, сөйтет. Ол енді берілу ойнайтын көрінеді, бірақ десе де солай болып қалды. Енді бізге керек легионерлер, ойнайтын легионерлер керек. Местный жігіттер дальше пойти дейді. Бізде еще вратар Жеткерген қанат жақсы қосып алған. Өте жақсы қосып алған. Біраз слепой зона. Основан алды, да? Біраз слепой зонада ударларды отбивать етті, да? Ол жігіт. Маған сіресе олдым. Өте, мықты тұрады. Местный жігіттер демекші, бізде футзалда Рахмет. Рахмет. Я Рахмет жігіттеріне мен... Өте риза болатын едім ол жігіттерге. Өте қарапайым жігіттер. Бірде-бір легионерсіз. Бірде-бір легионерсіз. Еще қайраттан андай бірінші құрылған кезде қайраттың істеу. Ол анау-мұны болыптан келмейді. Ол балдарда уже азарт басылық болған жоқ. Содан кейін тем уже одан кейін уже ақшаға келіп тіреледі. Любой адам. Я бізде де. Үйге болельщиктерін апармайсың, ақшаңды апарасың деген сияқты. Сол сондай тема оқып қалды да, енді сұхбатқа кетіп қалды, енді Рахмет биыл. Оларға да сәттілік тілеймін жігіттерге, өте танитын жігіттер бар, араласатын жігіттер бар. Рахмет, сендерге рахмет. Я ендеше, Ақтөбенің онда тамамдайық. Тамамдайық. Я сендер айтқым келетіні осы Фемида құрамасы, сендер Азамат, Испол негізі Ақтөбенің бетке ұстар жігіттері ғой. Мысалы мен де Инстаграмда қарап отырам, мысалы МФЛ-да да. Алматыда болып жатыр, Жайдарман құрамасы, да? Бөткіл жанкүйерлер алып, зегі қаш алдым. Иә. Ол енді Ақтөбенің балдары болды ана жерде. Болельщиктер. Ақтөбен. Біз ұтқаннан кейін айтасың ғой оны негізі. Сосын біз негізі маған айтады сол кезде, Эздімен неше ойнадық, бірақ группадан бірінші орынмен екінші орынмен шықтық. Сол кезде зиганы айтты дейді, мен айттым, ол кезде мен айтпаймын ол кезде зиганы. Бізде Ақтөбеде негізі победаның кезінде айтады. Ничаның кезінде айтпайды. Өздері айтты сол жерде зиганы. И мен победа кезінде кіші көп алған кезде айттым зиганы. Вот сол кезде күшті болды. Зигалаттық шоу жасы. Ол кезде енді, брат, вообще атмосфера бөлек болды. И мотивация бөлек болды. Енді бізде Жайдарманская школа ғой. Жайдарманнан өзінен шыққан балдар болғаннан кейін Жайдарман үшін сен ойнайсың да. Өзің себебі сол сахнада өскен, сол сахнада бірге ойнаған ағаларыңмен бірге бір полияда доп тебесің. И мен бірінші матчқа барған жоқпын, бола алмай қалдым. Порядкімен ең бірінші ойын ойнайтында неше оқ болды ғой. Сен мен екінші матчқа бардым. Екінші матчқа барған кезде баскетбол деген командаға Самат Смаковқа қарсы ойнадым сол кезде полияда. Самат Смаков легендаға қарсы ойнадым бір полияда. Өте рахмет, күшті екен ол кісі деген енді. 90 метр ойнап шықты ма? 90 метр ойнап шықты ол кісі. Легенда екенін көрсетті, провокация ілінбейді, в общем, уважение, респект. Сол баскетболды ұттық, баскетболдан кейін кімі ойнадық біз, One Game-і ойнадық. One Game бет? Жоқ. Эздіме ойнадық. Жоқ. One Game-і полфинал ойнадық. Эздіме ойнадық, вот біз Эздімен неча стадық, и уже группадан шықтық. Біз Эздімен неча стап, Эздіні түсіріп жатық қастыға. Бекосик деген салды ғой, Дальнидан. Бізде Ақкөзі Бексұлтан деген сол, Жайдарманның сағызының ойыншы, сол салды бізде Дальнидан. Девятке қадап түсіп. Е, олардан сын, по пенальти жаңа кім салды, Алишер Келгенбай. Ол 70 минут бойы мен ол полияда болған, мен көрген жоқпын ғой. Ойын жауып тастаған ғой бізде енді Вяткин, енді Қайсарда Ақжайықта ойнаған жігіт. Сидельников деген защитник бар, бізде Мақтааралда ойнаған. Сосын бізде кім тұрды? Шабанов тұрды. Вячеслав Шабанов. Ол кісі Атыраудың сапында вратчик қой. Легенда болды. Сосын Нұржігіт, Қанат Ережеп деген жігіттер болды. Ол сол бізге көмектесті. Жаңағы Дархан деген жігіт бар, бригада дейді. Ол деген борец, бірақ бізде медиа ретінде ойнады, бірақ ол как футболист ретінде жауап болады. И бізде мынақта Данияр Бекжанов бар, мен бар, Бексұлтан бар, Бақалек Хайнулаев бар, Мержан бар, Аягөзде Шалқар бар элементте. Осылар болып жүрік біз, жайдарманшылар, таза өзіміздің. Енді духты бердік, болады, ойнады балдар. Барынша түсінді, көрді, ұту керек, кровь из нос. И бізде самый малы бюджетный команда олдық қой біз сол жарысты. Біз как бір Замбия деген команда олдық қой.
Марокко деген сақты. И біз оттық. Финалда, полуфиналда он геймді оттық. Финалда оттық. В порядкіні. Тири Тиман пенальтиден салып решет еттесін жереді. Тири Тиман естеватсын сен. Әлі біле отсын ба? Кто в порядке деп еді? Үндеме алып балдар өзі. Қатты, еші сұл уақытта Тири Тиман жаңаға басында бірінші билеген кезде судья ұрысты ғой. Құмыс еште. Сана судьяға қабыратын ұрысып сады ғой. Құмыс еште шуы матч емес пе? Медиа лига емес пе? Қайт күшті ғой, салмай алып еді ғой. Судьяға қас. Карма ғой, карма убивайды. Карма ұлтсы. Футбол не амайны ішесің. Мен әнжерде уақыт. Мен негізі тегу керек едім ғой пенальти. Біз мен сол уақыт. Тек ол кезде жанкүйерлерге айтты. Бояқтағы футболистер тепе тек медиалар тебеді. Сол уговор сол жерде құрылған уговор ғой жаңа. Тек оған дейін айтылды. Оған дейін айтылды. Көбісіне сұрақ туындауы мүмкін да сол себепті айтқан ғой. Солай болды. Мен бірақ өкінішке тепе алдым. Мен әнжерде команда үшін патет етіп ана жақта мен решет етіп отқан кезде уже мына жақтағылар уже өзара келісіп тастаған екен бес адамды. Бірақ жігіттер пенальти тебе шығып жатқанда жігіттер жоқ па көздері бүйтіп кетіп барады пенальти. Сен неге теппедің сол кезде? Енді бес адам решет етіп қойған осылай етеді осы тебеді осы мен кіріп кетемін мен деймін сосын тұрдым үндемей теппі бірақ енді ең бастысы победа болды. Өкпен қалай негізі 90 минут ойнап шықтың ба неше минут ойнадың? Жоқ мен вот именно мен бардым командада мен кіп мотивационный тренер ретінде бардым ғой командаға шықтым поляға ойнадым барымша енді мен салмақ қосып артық салмағым болды өзімнен бірақ мен сенімді болдым бірақ топ мені іздейді поляда по любому менде бір момент болады бүткіл ойында момент болды менде в порядке менде момент болды сд менде момент болды он гейм менде момент болды мықты момент болды кетті мықты момент болды сол айқайыма келіп сол аяқпен теуіп құлап қалғаным бар сол жерде оң айқайға обрабатывать етіп үлгермей қалған. Ну енді солай болды бірақ мен қазір сосын медиа лигада енді жайдарманға ойнамаймын кетіп қалдым. Рахмет айтып есіне аға жігіттердің бәріне. Оған не себеп? Поляда ойнағым келмейді футбол. Замен деп отырғым келмейді. Жұмысқа айтты. Иә бұдан екінші сұрақ туындайды енді медиа лига медиа деп басталды ғой негізі да былай қарасаң 8 команда қатысты 8-інде де тек ютуб блог немесе формат жайында көбісі жүргізбейді да иә шоу жасайды енді жақсы бірақ ол шоудың да шоу бар иә шоу бар ғой сол себепті соны қалай бағалайсың қалай айтасың шоу блог жүргізу керек түсіру керек егер медиа лигаға біреудің ынтасын ашқысы келсе команда ну как команда не істеу керек деп түсін ба жұмыс жасау керек па деп иә мен салыстырғым келіп тұрғаны мысалға ресейлік медиа лигада амкал иә оларда қояды тудроц иә олар медиа адамдар тартады иә өздеріне одан бөлек еще сол адамдарды челленджға қатыстырады иә түсіреді просмотр жинайтады түрін лицосына айналдырады иә халықты қызықтырады да иә клубқа жанкүйер қылады да иә әрбір адамға емес сол себепті мысалы мен айтып тұрған мүмкін медианы сол кезде көтереміз ба да мүмкін иә мүмкін емес иә негізі солай көтереді негізі по любому егер конкретно сондай ана жұмыс болса бар ғой жұмыс керек ондай жағынан да бір адамды қойып қою керек сен осымен айналысасың сен осылай қызықтырды десең ол по любому егер өз жұмысына қарағандай жұмыс істейтін болса ол кезде халықты қызықтыра аламыз медиа лигаға и медиа лиганың да көрермені көп болады ол кезде бізде медиа лигаға қазір несерьезно қарайды ғой просто иә негізі любой әншіні нені істесе ойнағысы келеді бірақ көбісінде қазір съемка бізде анау мынау бізде бәрі важный ғой медийный адамдардың бәрі важный қашан не ол не ойын қанша төлейсіңдер дейді ғой иә сондай жағынан кетіп жатады да ертең трафиктер көбейіп кетті иә қазақстан иә медиа лига бір жағынан жол болмаған футболистерге не болды трамплин болды иә жақсы болды кеше біздің розбакиев ойнап жүр ғой в порядкеде біздің ақтөбенің игрогы ғой бұрынғы сосын және де медиа лиганың енді бір образына зиян келтіретін енді төбелес көп қой енді төбелес айқай судьялармен ерігіс көп иә просто серьезно қабылдайды через черт меніңше андай бар ғой жүрекке алып кетеді кейбір моменттерді былай өткізіп жіберетін моменттерді жүрекке алып кетеді да жүрекке алып кететін жер ол кезде андай ғой просто мен мысалға
Жайдарман мен полуфинал ойнатқан кезде Эзді мен, мен көрдім ана Алиби деген судьяның шамалы Эздіге құттай бет бұрғанын байқадым да, мен ондай кезде, конечно, за команду шығасың. Мен ол кісімен сол кезде тіресіп қаламын поляда. Айтып саған мен ол кісіге. Одан кейін достастық, қол алыстық, кешірім сұрадым мен одан. Сол потому что фрагмент болды, момент болды. Бірінші таймда олардың қолдарына тиген пенальти бермейді. Екінші таймда бізде база жоқ, пенальти болды. Бірақ ол сол моментте де қалдырмау керек еді. Да. Сол судья мен неге көрдім де, әлеуметтік желілерде көрдім де, Эзді мен тренировка жасап жүрген. Иә. Иә. Ал, керек пе сонда? Қатып жарды. Ну, ол мықты, ол кәдімгі өзінің родной Сағит деген балдар құсап араласа береді олармен. И сол енді футбол ойнағысы келген шығар, бірақ білмеймін. Жоқ, ойнағысы келген ме, ол по-любому резонанс толтырады ғой халықтың арасында. Не істеп жүр мына судья? Иә. Эзді мен жүр дегеннен ол уже халыққа жайлап не салатын сияқты, әртік салуы мүмкін, ол уже. Ертең сот болып жатыр, сот айыпталушының үйінен тамақ ішіп жатыр деген сияқты ғой. Өт көрдіңіз ба? Сондай ғой. Сондай момент болды, бірақ білмеймін. Әлі мен негізі өзі былай жақсы жігіт. Иә. Құрдасыз ба? Және де мына сен атап өттің, Жайдарман сол НФЛ-дағы малы бюджетный командалардың бірі болды. Өте. Иә. Қанша құртылды сол жаққа? 4300 теңгеге кетті ғой. Үйтіп тек обид іште бұл. Ол жағын білмеймін, брат, мен премьерінің қанша кеткенін, бірақ енді бір менің ойымша бір 10 миллиондай кеткен шығар. Жобалап айтқанда бүткіл командаға одан да аз. Иә, енді там перелет, анау мынау тамағың, анау мынау кипаң, формаң, самый санаңда вообще бір 10 миллиондай кеткен шығар деп ойлаймын. Енді самый бюджетің жаңағы в порядке болды ғой. Ең бай порядке болған. Иә, иә, самый бюджетті. Қырғызстан, Россиядан Амкалдан ана майк талдырған. Олар сонда премия берді ма оларға, или қалай, қай жерде қойған? Мен өзім ақша үшін ойнаған жоқпын ғой жайдарманда. Тегін ойнадым. Призовой фонд болды ма? Жоқ. Призовой фонд анау молодец. Молодец пен бір клуб қой, брат. Молодец. Динасылық пен молодец. Белсене қатысқан үшін деген грант. Тоғыз әсін ол марапатталады деген сияқты марапаттады бізді. Дидар Сыдықбектің мадис брат деген үшін ойнайсың ғой, короче. И сол үшін терлейсің 90 минут бойы. Сол обидно. Иә. Мен енді жаңағы ойнаған жоқпын ғой медиа лигада. Бізді алмайды тау, мен ондай қатты ойыншы да емеспін ғой, бірақ енді қатты жанкүйер болдым сол ойындарға. Ойындарда мен Азаматтың ойынын мен жолда келатым, сапардан келатқан кезде бір жерден тоқтап қарап и пенальтиге шықпағанына жынданып, қатты жынданып, ашуланып, неге деген сұрақ көп болды менде. И мен қатты жанкүйер болдым, мен чемпион болған кезде де қатты андай бір кеудеде бір андай бір күшті қуаныш болды. И Жайдарман, по-любому Жайдарман деген ыстық қой, біз үшін ыстық, біздің шыққан жеріміз, бізді өсірген жер, бізді шығарған жер, үлкен сахнаны көрсеткен жер, ЦКЗ-ны көрсеткен жер мысалы бізге. Мысалы иә, 2019-да чемпион болдық қой, сол ЦКЗ-да ойнадық сол кезде. Он сегізде ЦКЗ-ді, иә, 3800 адам сияды ЦКЗ-ның ішіне. 2019-да финалда. 18-дің финалында. ЦКЗ-да, иә. 19-да пирамидада ойнадық, ұтып алдық. ЦКЗ-да да ұтып алатын жеріміз болды ғой, енді ұтып алатындай возможность болды. Free Fire-дің кесіне ұтылып қалдық қой. Бір катка, давай бір катка, мен 18 күн отырғанбыз ғой енді. Ну, мына жақта айта кететін, Реалдың көрермендеріне де мына бюджет естіген кезде сұрақ енді жауап өзімен бірге қой, Реал неге НФЛ-ға жоқ, егер неге талпынбайды деген сияқты. Реал мен шақырса барамын ғой Реалға. Қазір боспын ғой мен. НФЛ болсын, шоу матч болсын Реалға. Иә, ақтөбеліктер ғой. Тем более ақтөбеден ка. Мен Реалға еще жақсы медийный игроктар тарттыру болады қазір. Иә, біз Ақылек, Адлет, Упучук. Жоқ, басқа да. Олар маған не емес. Жоқ, мен медийный деймін, брат. Жоқ, енді менде бар ғой, мен мысалы мен жаман қызығамын негізі медиа лигаға. Мен барғым келеді, мен бірақ ойнағым келмейді. Мен тренировка жасаймын сол жерде, жасағым келеді. И бірақ мен андай команда атмосферасында жүргісі келеді. Иә, команданың атмосферасында и командаға андай дух бергім келеді просто. Е, давай дейтін адам болғым келеді сол жерде. Мотивационный адам болғым келеді. Иә, мен Реалға риза болғаным бар ғой, Реал деген. Вообще жоқтан шықты ғой. Иә. Вообще жоқтан шықты. Ана Назик бар, Назиктің бұғауызы хит болды, нелер тарап кетті TikTok-та, Instagram, YouTube-қа просмотрлар жақсы кетті. Негізі боқтамайтын жігіт қой да.
сөйтіп мен сөйтіп шығып айтыр Реал деген просветать етіп кетті жақсы. Күшті, күшті, күшті. Молодцы. Рахмет, я бар, бірақ қаражатқа тіреледі. Мә, қаражат. Ой-ой, қазір. Бесің деген доня деген сақты ғой. Иә, сол ғой. Біз әлі Реалдың сөнбеуіне тырысамыз. Әлі әрекеттер жасаймыз. Тырысыңыздар, сөнбеңіздер. Сөнбегендеріңізді қалаймыз ғой енді біз Ақтөбеден де. Мен жақсы шыққан жақсы ғой. 9-шы нөмірді ойнаймын берсе. Иншалла. Реалға келсем. Келсем. Мен ойнамаймын, брат. Мен просто шақырыңдаршы, просто кеште. МФЛ жайында тағы да айтатындарыңыз. МФЛ-де сондай болды, өте қатты қарбалас болды, бәрі бір-бірін анау медиа, мынау медиа емес деп жүрген кезде уже финалдан бір шықтық. Ол кезде уже мынау медиа, анау медиа деген жама қалды. Содан кейін поляға шықтық. Кімнің мотивациясы, кімнің желаниясы бешеный болды, брат, сол отты. Себебі енді 11 адам поляға шыққан ешқайсысы тупой емес, тек жасаса бір глупый ошибка жасауы мүмкін. А в целом ешкім глупый ошибка жасаған жоқ финалда. Тек қолына тиіп кетті, сосын біздікі отскокпен гол кіріп кетті, бірде бір болды в порядкемен. А былай в целом ойын деген кімде қатты желание болды, кімде қатты сенім ниеті дүйі болды, сол отты ғой. Соған конкретно отты. У каждого своя история дейді, солай қалды. В порядке өте өкінішті болды. МФЛ жасай берсін. В порядке сендер не істетсіңдер ка? Иә, өтті, өтті в порядке. Иә, ылшы қарайсыңдар ма вообще негізі? Қандай команда? Қараймыз. Оны да кішкене шүйіп талқылап кетейік онда. Мен енді футболға қызық бастағаннан Барсаға бәлі дейді. Сосын МБП-нің ойынын жақсы көремін мен. МБП-нің скорысын, ойынын жақсы көремін. И кеше мен Реал мен Баварияның ойынын көрген кезде мен Реалды мойындадым. Мен Реал ондай атморозықтар екен. Мен өзім Барселона фанатымын. 2009-дан бері Барсаның фанатымын. Талай Барса Реалды унижать еткен матчтарды көрдім. Бәрін көріп. Қазір енді Барселона өте қиын жағдайда ғой. Ақтөбені 2018 деген сияқты жағдай ғой примерно. Бірақ шығады Барса фандар, біз шығады, Барселона шығады бұл неден. Реал Мадридке сәттілік, Реал Мадрид. Мен бірақ кеше Бавария ойнатқанда Реал Мадридке вальс етіп кетемін ғой. Бірақ жазып отырады ғой. Ема салшы, салатындарың бар еді ғой сендердің. Ну, не вот, не вот, бергезде алды, на, деп, Хосейло салды. Йо, офсайт қылмаса кен деп едім, офсайт емес. Дубль жасаған жоқ. Қайтадан гол салған кезде қуандым мен. Мацы күшті, өте керемет. Реал Мадридті ма, сол жер ойнайды ғой. Анандай. Эмоция береді. Соң минутқа дейін сен сеніп отырсың да. Иә. Ақтөбеде мысалы сондай болды кеше. Соңғы минутқа дейін сеніп оттым. Дәл солай. Еш Ақтөбе 2-1 ұтты. 1-2 ұтты. Реал Мадрид 2-1 ұтты дома. Сөйтті де, арғарты. Енді андай болып тұр ғой. Көп фанаттармен сөйлесем, сіз өзіңіз Реалдың фанатысыз ғой. Иә, иә. Көрініп тұр. Реалды мақтай едім, құтты риза болып қойды. Құтта жүзінде нұр пайда болды ма? Құтты балдарға қарап қойды, типа. Құтта не, құтта не. Балдар қарамай жатты да. Құтта бітеді. Құтта не жалай. Құтта қосып кетті. Құтта түтірген құтта мен денесі. Иә, иә. Құлаққа балта отыр еді. Балдай жағып отыр ғой. Иә, ол үшін көп Реалдың фанаттарымен сөйлесіп сұраймын ғой. Сол кезде айтады да, енді 15-ші титулын алса күшті, бірақ Ройс алса қарсы емеспіз дейді де. Иә, иә, бар ондай, бар ондай. Өйткені Ройс енді соңғы сезон вообще Бундеслиганы алмаған игрок. Чемпионат мираны алмаған, иә. Германия алған жылы бармай қалды. Барған жылы Германия группадан шыға алмай қалды. Бір невезучий игрок қой сондай. Енді мынадай енді Боруссия алса жақсы. Ройс үшін. А былай Реал алып тастайтын сияқты биыл. Менімше. Бірақ мен де солай келсем негізі толықтай бар ғой. Бірақ мынандай сұрақ туындайды да. Ройс ойнаған жоқ тауып беріп тұр да негізі. Ойнаған жоқ қой мысалы. Достойны ма деген сияқты ғой. Қаяқта? Мына осы ЛЧ-да ойнағанда емес қой деген сияқты. Жоқ, ол сен бүгінгі несімен істемейсің. Оның до этого жасаған заслугалары бар ғой. Ұмытпау керексің ғой. Любой игроктың заслугасы бар ғой. Сика Куртуаны ұмытып кеттің бе? Куртуаны? Өткен дай это жасаң заслуга. Бірақ мен финалға Лунинің тұрғанын қалаймын. Жоқ, қалайсың, бірақ Куртуа да достойын же. Оның бұрынғы ойындары үшін мен финалға тұрғыза алмаймын ғой. Жоқ, тұрғыза алмаған емес. Ну енді еңбегі сынды ғой клубқа. Дай этого кубоктарды алып бергенде сынды ғой. Сол сияқты онда мына жаққа Боруссияның жетуіне бірден бір үлесі бар ғой. Развивалка де бар, может. Может, за тренировкой бір мотивационный сөздері бар Ройстың, білмейміз ғой. Андрюха, давай деп. Конечно. Сол сияқты ғой. Сол жігіттер. Шешесін. Иә.
Ройс, Марко Ройс, бірақ мен андай сезініп тұрым ертең. Қайттан газонда отырады сақты жылап, финалда, ойын білейді. Енді кішкен есім, опыт көбірек дейсім ғой да, Реалда. Реал оңбаған олар. Оларға... Реал сот жоқ? Оларға сот жоқ олар. Барсада да андай не бар ғой, мысалы PSG 8-2 ұтқан кезде. 6-2 ма? 6-1. 6-1, да? Ал бір ойында ол мен общий счет айтты дедім ғой. Общий счет? 6-2. Жоқ, общий счет 6-1. Ай-ай-ай. Барсада дома 4-0 ұтып, Гастях 4-0 дома 6-1 ұтты. Вот сол кезде мен одан кейін ондай матч көрген жоқпын. Реал неше рет ұтса да, бірақ Барсаның сол матчына жетпейді. Кім айтса да. Сол кезде кім герой? Месси ма? Неймар. Неймар. Сол үшін Неймар кетті деп ойлайсыңдар ма? Конечно. Бүткіл жерде содан кейін Месси жүр. Конечно, бағаланды. Абулошкин бәріне. Неймар ғой гол салып берген. Пенальти алып берген Неймар. Бәрін Неймар істеді. Бәрін ойдан сау. Оны Месси мен жасадым деген жоқ қой, оны солай инфо солай сливать етіліп кетті. Иә. Месси айтса екен, мен іліндер ана жерге, мен шығарындар Абулошкин деген жоқ қой Месси. Солай кетіп қалды неге? Ал Ямал баса ала ма орнын? Қиын. 16-та болады. Мессинің орнын ба? Жоқ, 16-та да. Неймардың ойын ба? Жоқ, жалпы солай деңгейге жете ала ма деген. Жете алмайды. Менімше. Қиын ау. Дәл сондай жағдай Фатимен болды ғой. Ансу Фатимен. Баса алмайтын сияқты. Жоқ, со временем может басады. Алдағы уақытта егер сол клубта жүрсе, қасына оның ол Мессиді Месси қылған Месси емес қой, оны Месси қылған Бускетс, Хави, Инеста. Конкретно, мен по факту айтайын. Оған қалай қиып, Венисиусті Венисиус қысылатқа Венисиус емес, Кросс пен Модричтің пасы, конкретно, тоже. Я Баварияға ондай пас берді. Қалай берді, қалай шығы, ол ондай ортада опорниктер болмаса, цапалар болмаса, ондай нападающий не пайда. Лучше нападающий мира. Левандовский келді не істеді, ол ешкім жоқ өткен пас беретін. Барселонада алтта қиын болып қалды. Басқа да, мысалы, академиядан шығушылар көп қой негізі Барсада, академия жақсы ғой, мысалы, Кубарси бар. Россия школа. Иә. Кубарси 27-ге дейін контракт созды. Кубарси, вот менімше, Кубарси кейбір защитниктердің орнын басады сияқты Барсадағы. Ол Арауханың қасына күшті, ол дайындалып жатқан сияқты ертең. Ол екеуі жұлатын сияқты. Кубарси сол неге флангқа жіберсе, Жүлкінде правыйға ойнаса, Бальде бар, Кубарси бар, Арауха бар. Бальде да мысалы? Бальде, иә, жақсы. Ертең Бруно Фернандеш келсе, Бернандо Сильва келсе бізге, ол кезде жақсы болады. Енді Гюндоган білмеймін енді, ол аға ғой енді, шаршады ғой. Бірақ дух бар. Дух бар, иә. Опыт бар. Опыт, тәжірибе. Ел чемпионды көрген, білет, ұтылып жатырып ұтып көрген игрок. Дайонг ондай, Дайонг сынып қалатын игрок қой. Дайонг сынып қалатын игрок, ода дух жоқ ондай қатты. Сен бірақ айтасың мысалға, кімге де Ямалға пас береді жоқ? Гави мен Педри ше. Гави мен Педри не на уровне Мёдрич пен Кросс. Ондай уровень емес. Тәжірибемен жайлап Хави алып шығады деп ойламайсың ба? Ертең Мёдрич пен Кросс кетсе Реалға да қиын болып қалады сияқты меніңше. По-любому қиын. Кім бар сендерде? Чоуамини, Камавинга, Вальверде. Беллингем. Өзін істей алмай қалды. Енді Беллингем ол енді как ложный неге кетеді ғой, нападающий сияқты болып кете береді ғой. Білмеймін енді ерте көрді. Бірақ келесі сезондағы Эль Классика қызық болады сияқты. Қызыққа толы болады. Хави қалады ма? Хави қалады. Кеше сөйлесті. Командастар ма? Командастар ма? Хави қалады кеше. Иә, кеше сөйлесті. Ол айтты, қаламын деді. Сен 2009 дедің да сен? 2009 дедің. Сен қай жылдан бастады? Мен 2018-ден бастап футбол қызықтым жалпы. Өмірімде футбол деген затты мен жек көрдім. Барсадан бастадың ба негізі? Иә, Барсадан бастадым. Барсадан ұнатын. Сборныйдан Испанияға қабыл етесің? Евро. Иә. Сборныйдан мен. Кімге қабыл етесің? Биыл енді сборныйдан Германияға қабыл етемін. Біздікі. Мен Англияға қойған енді Беллингем. Иә, енді сендер как Реалға қақты жүрсе қабыл етесің. Солай ғой. Мен 2006-дан бастап Францияға болельщикпін. Содан бері болельщикпін. Кеше Аргентинамен ойнағанда да Францияға болельщикпін. Үш деп па? А? Катарда финалда Францияға болельщикпін. Өйткені 2006-та жыладым ғой мен. Терезеге салынмай қалды пенальтиден. Аяқта Тони салып кетті. Сол кезде Бартес тұрды, ол кезде баратады. Зидан красын алып шығып кететінде. Өте қатты жыладым. Содан кейін 2000 18-де чемпион болған кезде, вот,
кайф. Францияны чемпион болғанда. Үш күн ішіп кеттім. Ішіп салынып. Салынып. Енді бірақ ана Катарда болған финал еді, ол сұмдық. Ол кәдімгі 3-3 ол дейтін финалға тәнті ойын ғой кәдімгі дейді. Еще Кола Муанидің последний минутта бірге өшіп қалдыңдар. Сол өздеріне не жаңалық болды? Сендерде не алдағы қандай жоспарлар бар? Не алдама? Біз кішкене направление каналдыкын өзгертіп жатырмыз. Бізге бұл бірінші қонақтарсыз, біз бізге ойланып жатырмыз. Мүмкін каналдың атын өзгертіп, біз негізі Нереалдың бастамасы сол жайында болды да. Ақтөбе футболын дамыту дейтін да болды да бізде. И сол себепті біз басқаша ат ойлап, басқаша идентика ойлап таптық. Кішкене любительский футбол шығарамыз, бізде медиа футбол сияқты Ақтөбеде дамытамыз деп. Бірақ енді шындығына керек, бізде көптеген қаражат мәселесі бар, қандай қиындықтар болады да. Сол себепті біз қазір Ақтөбе футбол клубын істеп жатырмыз, обозревать етіп, мысалы подкаст запускать етіп жатырмыз. Влог түсіріп. Иә, влог түсіріп. Қазір кезде қаражат болып жатса, қайтадан әуесқой футболына да барып көрсетеміз. Мен айтып жіберейінші, осы менің ойымша бар ғой, жаңағы пресс бар ғой. Футболда пресс деген нәрсе керек сияқты меніңше. Сол жерде жүретін, влог түсіріп жүретін, болельщиктердің атмосферасын сезіндіріп видеоға түсіріп жүретін тема деген өте қатты керек. И любой командаға да керек ол зат. Бұл бәлкім ол НФЛ болсын, басқа лигалар болсын, сол лигалардың барлығында мықты керек деп ойлаймын. Сол жаңағы пресс деген нәрсе, и сол түсіріп жүретін пресс деген адам, пресс айтып жатқан жоқпын, соғандай пресс конференция сол керек. Қатысты керек пресс деп қойбасаң, до конца пресс деп қақылдап қалсаң, сол зат керек мықты. Ей, сол затты көп қолға алса деген ұсыныс бар менде. Біз ойланып жатырмық, соны айтқан. Мүмкін Нереал футбол клубы қалады, бірақ мүмкін кесіп тастаймыз, если что. Каналдың атын өзгертеміз ба деп. Ақтөбеге кішкене бір жақын атты ойлап тауып кішкене ғой. Өйткені көбісі біледі Нереал деп, бірақ бізде енді комментарий оқимыз ғой. Иә, бәрі сол Нереал деген не ат деп тұр ғой. Сол сол фамилия деп қойсаң, білесің ғой. Иә. Ойларыңыз жоқ па? Ат па? Иә. Мүмкін Ақтөбенің бір лақаптары шығар басқа сияқты. Ол кісі бізде атқан мына кісі жақ. За деньги. За деньги деп айтасың. Білмеймін қандай ат қоюға болады. Иә. Сәкен Бейімбет деп қойыңдар. Судья. Білмеймін, Нереал деген ат жақсы сияқты ғой, бірақ меніңше жоқ, футболға қалады негізі. Неге де кете берсе де болады ол. Оның ешкімнің кесірі жоқ сияқты. Иә, кесірі жоқ. Неге де ютубқа да кете берсе жақсы ғой осылай, Нереал деген. Адамдар айта береді дейсің ғой. Адамдар айта береді, бәріне жақпайды. Зат ауызынан түспейсің ғой. Нереал деген зат адам ауызынан түспейді уже. Бұл Нереалға, Нереалдың подкастын қарайық, Нереалды анаусын қарайық, Нереалдың анаусын қарайық, Нереалдың мынау жерін қарайық. Әртүрлі бағытта істей берген дұрыс сияқты меніңше. Әлі әртүрлі бағытты көру керек. Айтады ғой, шынымен өмірде бәрін көру керек деп. Сол затты қолға алу керек сияқты меніңше. Горки перец көрінбесін? Жоқ. Көру керек сол. Енді өмірде. Дәмін татып па? Иә. Кино ма, бір нәрсе көтеріліп қалыпты. Өмірде бәрін көру керек айтатқаным. Иә. Рахмет келгендеріңізге. Сендерге де рахмет. Иә, өте ырзамыз. Болашақта әлде осындай подкастқа Ақтөбенің беделді медиа азаматтарын, комментаторларын бәрін шақырамыз. Сіздерге осы бірден бір қонақтарымыз болғанына мұнда бір алғыс. Осымен бітті ма? Осымен бітті. Кетіңдер. Иә, каналға тіркеліңдер. Нереалға колокольчик басыңдар. Колокольчик басыңдар, каналға тіркеліңдер. Сосын очередьке тұрыңдар. Сосын не, андай уведомление басып қойыңдар. Шат, но ха-ха выпуск под. Выпускты бәрін айтты. Есбол қалай әйеліне сталып қалғанын бәрін айтамыз. Subscribe. Осындай студия бізге берген Малевич Space студиясына рахмет. Бол. Скайп. Кем брат Малевич? Ты да брат. Все. От души. Рахмет. Рахмет, жігіттер. Үлкен.